Байлыққа қызығып. Жасым 38-де. Қазір жұмыссызбын. Негізгі мамандығым заңгер. Әңгімені басынан бастасам, мен оңтүстік жақтың қызымын. Әке-шешем орта таптан шыққан. Адал еңбекпен балаларын өсірген еді. Бір отбасында 2 ұл, 2 қыз болдық. Обал не керек, әкем барлығымызды оқытты, жоғары білім берді. Әкем совхозда агроном болған еді. Өмірден кетер кеткенше бау-бақша егіп, соның жемісін көрді. Ал шешем болса, мектепте мұғалім болды. Ол кісі де зейнет жасына шығып, бақилық болғанша бала оқытудан бір шаршамады. Алдымдағы 2 ағам да, менен кейінгі сіңлім де мінездері салмақты, ойларын жинақ ұстайтын, үнемі тындырымды болды. Біздің отбасында сәнқойлау, оқудан гөрі қыдырыстауды жақсы көретін, жақсы киініп, жақсы ішінгенді ұнататын мен едім. Әкем өмірден өткен соң бізді шешем бақты. Сондайда мен жетпей жатқан жерімді түгендеп бере алмай қалатын анама ренжіп, біз неге барлықта, байлықта өмір сүрмедік екен деп уайымдайтынмын. Менің осы уайымым студент болғанда тіптен өршіді. Қасымдағы құрбыларымның басым бөлігі дәулетті отбасынан шыққан еді. Олардың алды 3-4 курстарда оқып жүргенде көлік міне бастады. Ал менің үстімде сол 1 курста алып берген сұр пальто еді. Мені группаластарым сұр тышқан деп те келеке етуші еді. Уақыт сырғып өте берді. 4 курсқа аяқ басқан жылы мен бір кәсіпкер жігітпен таныстым. Сабаққа асығып, жолшыбай такси тоқтатып тұр едім. Қасыма қымбат көлік келіп тоқтады да, қайда баратынымды сұрады. Жөнімді айтып едім, отырыңыз, жеткізіп салайын дегені. Мұндай көлікке өмірімде отырып көрмеген шығармын. Үстімнен 4 жыл бойы түспеген сұр пальтомның етегін сәл-сәл жиынқырап, көліктің алдына отырдым. Жол үстінде ол кісі менің атым жөнімді сұрап, танысып отырдық. Осы таныстықтан кейін біздің алғашқы кездесуіміз де басталды. Ол мені оқу орнына арнайы іздеп келіп, кездесуге шақырды. Ақырында біз қыз бен жігіт тәрізді кездесе бастадық. Ол маған түрлі бағалы сыйлықтар бере бастады. Мен де аянып қалмадым. Осы жігіттің көңілінен шығу үшін мінезімді жібектей етіп, өзімді барынша қалып ұстауға тырысып бақтым. Ол біртіндеп мені өзінің достарымен таныстыра бастады. Барлық өңшең ыңғай мен сыңғайдың балалары, бизнестегі ең қарапайым дегені менің жігітім тәрізді. Сөйтіп жүргенде мен қолыма дипломды алған күні ол маған үйленуге ұсыныс жасады. Мен бақыттан басыма айналған сонша, анамның ақ батасын алып, үйден ұзатылып шығуды да ойламадым. Мен оған шешемнің ұзату тойын жасауға шамасы келмейді, сондықтан мені бірден алып қаш дедім. Ол сөзімді екі етпей солай етті. Негізінде анамның бір тойымды жасап, батасын беріп, ұзатуға шамасы келетін еді. Бірақ мен өз туыстарымда ауқатты ата-енеме онша көрсеткім келмеді. Артымнан іздеп келген аға сіңлілерімді де жақтырмай, бірден енді бұл үйге келе бермеңдер, мені аса іздемеңдер деп шығарып салдым. Той томалақ қуанышымызға да ана мен ағаларымды шақырғым келмеген еді. Бірақ ата-енем мұның дұрыс емес, біз құдағиды тануымыз керек қой деген соң амалсыз шақырдым. Осылайша Алматы қаласында зәулім-зәулім бірнеше үй бар, бас-бастарына көлігі бар, ауқатты отбасының жалғыз ұлына келін болып түскен мен бірден өзгеріп сала бердім. Шулап, шұрқырап жатқан артымда не қайың сіңлім, не басқа бауырлар жоқ. Бір үйдің билігі қолыма тиді. Атам мен күйеуім бір фармацевтикалық зауыттың серіктестері. Қолдарында акция пакеттер бар. Енем де сол зауытта бас есепші. Ол зауыттың аты дардай үлкен кісілердің бірінікі екенін естігенде тіптен есім шықты. Сөйтіп, бірақ сәтте көптен күткен арманыма қолым жетіп байлыққа күмп ете қалдым. Бастапқыда барлығы өте тамаша болды. Үйленгенімізге ай өтпей жатып күйеуім көлік сыйлады. Үстімдегі шоқпықтарымның көзін құрттым. Өзімнің туған ұям төркініме бара жолды да ұмыттым. 27 жасымда өмірге бір ұл әкелдім. Ұлым өмірге келген соң Бойымды тіптен мақтаныш кернеді. Бұрын тек отбасында тамақ істеумен айналыссам, қазір оны қызметші істейді. Біртіндеп күйеуіме бөлек шығуды айтып, қыңқылдай бастадым. Менің көңіл күйімнің жиі бұзылатыны ата-енеме де әсер етсе керек. Күндердің күнінде ол кісілер бізге бөлек шығуға рұқсаттарын берді. Атам Алматының Медеу шатқалындағы құны 1 миллион доллар тұратын үлкен үйді бізге сыйға тартты. Бөлек шыққаным сол екен, мен өзімді тордан шыққан құстай тым еркін сезіндім. Керек кезінде күйеуімнің шаңын қағып, сілкілеп алуым жиіледі. Бара-бара күйеуім ішімдік күйер бола бастады. Тіпті жағдайдың ушыққан соншалық маған қолын көтеретінді шығарды. Күйеуім ішіп келген күні маған маза жоқ. Түні бойы оның шерін тыңдап, әбден шаршайтынмын. Бұрын ата-анасымен тұрғанда арақ ішпек түгілі маған дауыс көтеруге жасқанатын күйеуім бөлек шыққалы танымай қалатын болдым. Осылай әрі-сәрі күйде жүргенімізде күйеуім тіпті апталап, айлап ішетін болды. Мен бұл кезде 30-дан асқам. Ұлымды балабақшаға беріп, өзім зауытқа жұмысқа шығып кеткенмін. Күйеуімнің енді түзелу-түзелмеуі мені тіпті аса толғандырмады да. Бар ойым ішкіш күйеуімнен құтылып, оның байлығының 1/3 болсын алып қалу еді. Жасыратыны жоқ, күні-түні Құдайдан оған өлім тілеген күндерім де болды. Өліп қалса, байлығы маған қалады деп ойладым. Ойым тек байлықты иемдену еді. Осылай ырың-жырыңмен 10 жылдай уақыт өтіп кетіпті. Бір кезде кезекті мәрте жұмыстан тойлатып келген күйеуім ауырып тұрмын деп жатып қалды. Бір мезетте менің атымды атап, ышқынған даусын естіп, жүгіріп бардым. Барсам, көзі ақшиып, өне бойын тер басып, қылшылдап жатыр екен. Жүгіріп барып су әкеліп, қолын уқаладым. Бұл осымен 3-ші мәрте орын алып тұрған оқиға еді. Бірақ мен бірде-бірінде жедел жәрдем шақырмайтынмын. Оған әбден суып кеткенмін бе, білмеймін. Шынымен де ол ауырса, жүрегім аса селт ете қоймайтын. Тіпті оның ішімдік ішсе бұлай ауыратын ата-енеме де ескертпейтінмін. Тура осылай ол кешкісін тағы қайтара ауырды да, суын беріп, қол-аяғын уқалап, тыныштандырдым. Осы оқиғадан кейін күйеуім таңертең көзін ашпады. Оның жүрегі ішімдіктің салмағын көтермегендіктен осылайша күйеуім бақилық болды. Оны ақтық сапарға аттандырдық. Қырқын, жылын бердік. Байқасам, біздің үйге келетін ақша көзі азайып барады. Анадай зәулім үйді ұстау маған ауыртпалық салды. Оның үстінен банктерден алған борышым бір басыма жетерлік. Ата-енемнің қолына көшіп барғым келіп еді, ол кісілер ыңғай бермеді. Ақыры жылдар өте келе жалған құжат жасатып, үйді саттым. Үйдің құжаты жасалмаған болатын. 1 миллион тұратын үйді 500 мың доллар жарты бағасына бердім. Бір бұл емес, тура осылай өзімнің заңгерлігімді пайдаланып, біреулерге ақырын-ақырын құжаттар жасап беріп жүрдім. Сөйтіп жүргенде арада біраз уақыт өткенде үйімді сатып алған адам прокуратураға үстімнен арыз жазды. Обал не керек, ол кісі үйдің құжаттары жалған екен деп бірнеше мәрте маған ескертті. Үйді ондай ақшаға сатып алған адам да мен ойыншық қылатын адам емес еді. Ол кісі де үлкен қызметте істейтін. Ол кісі менен заң алдында 500 мың долларымды қайтаруымды талап етті. Ал менің оны қайтаратын қауқарым жоқ еді. 6 ай тергеу изоляторында жаттым. Одан соң 2 жылға жалған құжат жасау бабымен сотталып шықтым. Міне менің байлыққа қызыққан тағдырым осылай аяқталды. Ұлымды ата-енем асырауына алған. Тіптен олар маған ұлымды көрсеткілері де келмейді. Ал өзімнің туған бауырларым менен тіпті теріс айналып та кеткен. Кезінде оларға қолымда бар болып тұрып көмек қолын созбадым ғой. Енді олар мені қайтсын. Осылайша қазір жалғыздықпен жанымды жеп жүрген жайым бар. Не қоғамға, не адамға керек емеспін. Кейде күйікте мен де ішіп аламын. Жас қыздарға айтарым, байлық қолдың кірі екен. Кезінде менде барлығы болды, ал қазір соның барлығы құмға сіңгендей жоқ. Сондықтан қыздар, Байлықтан гөрі адамдықты бірінші орынға қоя білу керек. Өкініштісі, мен оны кеш ұқтым.